Энергетика саласын одан әрі жетілдіру бойынша мемлекет басшысының тапсырмаларын іске асыру шеңберінде үкімет елдің гидроэнергетика саласын 2035 жылға дейінгі дамыту жоспарын бекітті. Құжатта 6 негізгі бағыт бойынша топтастырылған 30 іс-шараны іске асыру көзделген. Атап айтқанда, елдің су балансына талдау жүргізу және гидроэнергетикалық әлеуетке кешенді бағалау, перспективалы жобалар пулын қалыптастыру және цифрлық платформасын құру арқылы саланы дамытудың бас жоспарын әзірлеу және оларды іске асыру, орналастыру үшін учаскелерін дайындау, сондай-ақ саланың кадрлық және ғылыми техникалық әлеуетін дамыту қарастырылған. Жоспарда гидроаккумуляциялық электр станцияларын қосалғанда перспективалы гидроэнергетикалық жобаларды ұзақ мерзімді портфелін қалыптастыруға, елдің гидроэнергетикалық әлеуетін цифрлық платформасын құруға, сондай-ақ су балансына кешенді бағалау және су объектілеріне техникалық зерттеулер жүргізуге ерекше көңіл бөлінген. Бұл гидроэнергетиканы дамытудың жоспарлауға жүйелі тәсілді қамтамасыз етуге және саланың инвестициялық тартымдылығын арттыруға мүмкіндік береді. Жалпы алғанда, жоспарды іске асыру қолда бар су ресурстарының техникалық мүмкіндіктер мен электроэнергетикалық жүйенің қажеттіліктерін ескере отырып, гидроэнергетиканы дамыту перспективалары туралы кешенді түсінік қалыптастыруға мүмкіндік береді.